достар, біз тікелей эфирімізді қайтып бастадық. Қазір қонағымызды қосамыз. Қазір. Кішкене күте тұрайық. Қонағымыз қосылады. Сұхбатымызды қайтып жалғастырамыз. Дайынсыз ғой, иә? Мадина ханым, дайынсыз? Кішкене ақаулар болып жатыр. Жақсы. Иә, менің даусым естіліп тұр ма? Иә, естіліп тұр. Сұхбатымызды бастайық. Ең бірінші, ән айтқан кезіңізде қорқыныш сезімі болды ма? Қорқыныш сезімі, иә, әрине болды. Кішкентай кезде әр адамда болады деп ойлаймын. Ол кезде ешкімді елестетпей, сол ән орындап жатқан кезде әнге кіріп, беріліп, айтып, аяғына дейін айтып шықтым. Сол кезде. Тамаша. Сахна қорқынышы дегеніміз не? Бұл қорқынышты қалай жеңуге болады? Сахна қорқынышы ол ән айтқанда ғана емес, кез келген актер болсын, мысалы, басқа бір көрініс болсын, әр адамда болады. Ол сахнада көрермен болып отырған ол тіпті бөлек, ал сахнада өнер көрсету деген ол мүлдем бөлек нәрсе, екі түрлі зат. Сондықтан оған бір уақыт өте келе үйренішікті бол үйренесің деп өзімнің опытым бойынша солай айтам. Оны жеңу үшін сол қаншама уақыт керек, дайындық керек. Сосын сол уақыт керек, дайындық керек, сосын тағы не істеу керек? Шығар алдында өзіңді дайындап солай істеу керек. Тамаша. Бір әнің жарыққа шығу үшін онымен кімдер жұмыс жасайды? Жаңа ән шығу үшін, иә? Жаңа ән туындап жатқан кезде ең бірінші адамның ойында бір қалыптасады сондай бір. Ол кез келген уақытта келіп қалуы мүмкін ойыңа, ұйықтап жатқанда, немесе болсын жай жүріп бара жатқан кезде бір сондай бір туындап қалады ой. Соны бірден клавишқа, фортепианоға жазу керек музыкасын. Және де одан кейін оның сөздер шығады. Оның бөлек жаңағы аранжировкасы бар. Солай-солай біртіндеп-біртіндеп жаңағы сөйтіп шығарады әнін, сөзін, аранжировкасын. Одан кейін оның жаңағы несін сапасын жасайды. Солай-солай шығарады. Тамаша. Жақсы, рахмет. Ән айтқанда әр адамның дауысы әр түрлі. Осы тұста дауыстың қандай түрлері бар екенін айтып бересіз бе? Дауыстардың түрлері. Иә. Дауыстардың түрлері. Иә, өте жақсы сұрақ. Адамдардың дауыстары әр түрлі болады. Ер адамдардікі әрине бөлек, қыз балалардікі бөлек. Әйел адамдардікі, қыздардікі альт және сопрано болып бөлінеді. Сопрано дегеніміз ол жоғарғы дауыс, ал альт ол төменгі дауыс. Ал ұл балаларда баритон, бас және де солай бөлінеді. Кішкентай балалардікі жоғары дауыс дисконт деп аталады. Солай бөлінеді. Керемет. Өте қызықты екен. Ал адамның дауысы жасына байланысты өзгере ме, әлде сол дауыс иесі болып қала бере ме? Дауыс әрине өзгереді. Мынандай болады. Дауыс қою, дауыс өзгеруі деген. Әрине кішкентай кезде баланың болады. Ұл балалардікі да, қыз балалардікі да әрине жіңішке болады. Сол өсе келе ол
өзгереді. Әсіресе ұл балаларда ол қиындау болады. Қыз балалар жеңіл өтеді ол өзгеру дауыс өзгеруден. Мутация деп аталады ол. Ал ұл балаларда кішкене қиындау. Ол уақытта ұл балалар қатты көп айтпау керек әнді. Қатты дауыс шығармау керек, солай жеңіл өткізу керек. Тамаша, сіздің балаларға сабақ беретініңізді де білеміз. Балаларға ән айтуды үйрету үшін қандай тәсілдерді үйретесіз? Мен өзім педагогпын, Астана қаласында вокалдан сабақ берем кішкентай балаларға. Негізі әр мұғалімнің өзінің методикасы болады. Мен ойлайым, өзімнің методикам әр балаға жеке қарау керек, әр түрлі. Бірдей ғана планмен, бірдей программамен ғана сабақ бермей, омен сабақтан тыс жақсы сөйлесіп, педагог ретінде, адам ретінде жақсы сөйлесе білу керек, қарым-қатынас құру керек ең алдымен. Одан кейін барып, ол бала педагогқа үйренсе, ол ашыла алады, ойын нақты айта алады, ашық сөйлесе алады. Қай жерде оған ыңғайлы, ыңғайсыз мысалы, соны ашық айта алады. Сөйтіп, сондай подходтар керек әр оқушыға. Сосын барып уже ән туралы сабақ кетеді. Тамаша, дауыс қою дегеніміз не? Кішкентай кезден бастау дұрыс па? Негізі, баланың бір қабілетін сондай көрсе, ата-анасы, ол өте берген дұрыс, ол кішкентай кезінен бастап дайындалғаны дұрыс, ол ерте есейеді, біледі не екенін, мысалы, дауыстың қандай қалай жүру керек екенін, қандай бағытта жүру керек екенін білетін болады. Дауыс қою деген негізі, өте оңай емес. Дауысты 18 жастан бастап қойылады негізі. Дауыс оны сол жаңағы өткінші жаста, 12-14 жаста жаңағы дайындалу керек. Сол кезде дауыс өзгереді, мутация болады жаңағы. Сол кезден аман есен өтіп, ешқандай бір связка үзіліп кету деген болады. Ондай болмай жақсы өтіп, сөйтіп дайындалып, 18 жастан бастап есейе бастағаннан кейін қоюға болады дауысты. Сосын, бірақ одан кейін көп дайындалмаса, ол да өзгеру мүмкін. Ол ұмытып қалуы мүмкін, кейбір бір жолдарды, қандай да бір тәсілдерді ұмытып қалуы мүмкін. Сондықтан распевка дегенді жасап отыру керек. Міндетті түрде. Тамаша. Әнші болу үшін туа біткен дарынды болу жеткілікті ме? Жоқ, негізі әр түрлі болады. Ол әр түрлі адамға байланысты. Кейбір адамдарда өзі болады, абсолютный слух деген болады. Ол туа біткен дарын. Ол кішкентай кезінен бастап туған бетте қалыптасқан дарын. Ол бір нотаны басқан кезде қандай нота екенін, қандай дыбыс екенін айтып бере алатын адамдарды солай айтады. Ал кейбір адамдарда ондай қалыптаспаған. Слухы бар болып, есту қабілеті жақсы болып, бірақ әнмен ешқашан айналыспаған болса, онда оны жетілдіруге болады. Ол әр адамға байланысты, өзінің еңбегіне байланысты, өзінің талпынысына, сондай бір несіне байланысты. Көп соған еңбек ету әрине онсыз болмайды. Күнде бір дайындалып, соған бір күшін салып еңбектенсе, үлкен нәтижелер шығаруға болады. Көп адамға. Тамаша. Бірінші уақыт ән айтпасаң, дауыс өзгеріп кетуі мүмкін бе? Өте мүмкін, бек мүмкін. Және жаңағына айтып кеткенім бойынша, көп, мысалы, мен де сондай көп уақыт айтпай, көп уақыт дайындалмай жүрсем, біртүрлі бір сезім болады. Бірдеңені ұмытып қалған сияқты, бірдеңе дұрыс емес сияқты, бір дұрыс айтып жатпаған сияқты бір сезім болады. Ол үшін дайындалып отыру керек, распевка жасау керек, бірақ дұрыс жасау керек. Ән айту керек. Солай. Тамаша, сіз қандай аспаптарда ойнай аласыз? Мен негізінде фортепианода ойнаймын, және гитарада ойнай аламын.
Мадина ханым, сіз кішкене қатып қалдыңыз. Сәл, сондай ақаулар болып жатыр. Жақсы. Жауабыңызды қайталап жіберсеңіз, сіз қандай аспаптарда ойнай аласыз? Даусым естіліп тұр ғой, иә? Иә, естіліп тұр. Мен негізі гитарада және фортепианода ойнаймын. Тамаша. Дәл қазір тікелей эфирімізде достарымызға гитара мен ән салып бересіз бе? Салып берейін, иә. Жақсы, рахмет. Тағы бір айтпаппын бір ақпарат. Өзім жайында деген. Гитараны мен негізі 12 жасымнан бастап ойнаймын. Ал фортепиананы мектеп кезінен бастап ойнаймын. Өзім негізі Балқаш қаласының тумасымын. Сол кезде 5 жыл өнер мектебінде оқығам. Сол жерде фортепиананы үйренгем. Бірақ қазір өкінішке орай фортепиана жоқ, тек гитара ғана. Сондықтан гитарамен ән салып берейін. Рахмет. Белгілі композитор қазақ вальсының королі атанған Шамшы Қалдаяқовтың әні «Қайықта». Болсақ тағы жаңа таныс, жүзсек талғаш қайықта. Ұшқыр қиял кетті ауалыз, бұйырмашы айыпқа. Самал болар толғандырған айдың шалқар көлбетін, сәулем мені ойландырған сенің жарқын келбетің. Сәулем мені ойландырған сенің жарқын келбетің. Тамаша, сізге үлкен рахмет айтамыз. Сізге де рахмет. Мадина ханым, бүгінгі сұхбат үшін сізге үлкен алғыс айтамыз. Бүгінгі сіздің кеңестеріңіз біздің болашақ әнші болатын достарымызға өте пайдалы болды деген ойдамын. Сұхбат үшін рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыздар. Достар, бүгінгі біздің сұхбатымыз аяқталды. Бүгінгі Мадина ханымның сіздерге берген кеңестері әнші болатын достарымызға өте пайдалы болды деген ойдамын. Сол себепті осы тікелей эфирді қайтадан мұқият көруге кеңес беремін. Сау болыңдар, достар. Сау болыңыздар.